Сәлем, достар. 2020 жылы қазанның 6-шы жұлдызында Instagram әлеуметтік желісі өзінің 10 жылдығын тойлады. Дәл осы әлеуметтік желі бізге селфи және фотофильтр деген дүниелерге көзімізді ашты. Бұл Instagram платформасын неше түрлі бағыттарда қолдануға болады. Бірақ осы Instagram-нан лүпілге, лайкқа құмарлану уақыты басталды. Қазіргі таңда Instagram-да жеке парақшасы жоқ адамдарды мүлдем жоқ десек те болатын шығар. Былайша айтсақ, Instagram-ды бәрі біледі, күніне миллиондаған адам сурет, видеоларын жүктеп, және бір-бірімен араласып, тіпті жеке бизнес, кәсіптерін осы әлеуметтік желімен дамытып отқан қаншамасы бар. Жалпы, бүгінгі видеода осы Instagram әлеуметтік желінің негізін кім қалады, кім шығарды, жалпы компания қалай дамыды деген сұрақтарға жауап беремін. Олай болса, бастайық. Негізінде бұл Instagram-ды Stanford университетінің түлектері ашып, өздерінің сервистеріне адамдарды тәуелді қылып, және бұл арқылы үлкен жағдай жасап алды. Елестетіп көріңіздерші, 2006 жыл көктем айы, қарапайым Stanford университетінің түлегі Kevin Systern Coffee del Doge дүкенінде Palo Alto қаласында өз кофесін күтіп отқанында қасына бір ер кісі келгеннен барлығы басталды. Кевинге сол күн оңай болмай, ашуланғаннан аяғымен жерді ұрып отырғанында өмірі түбегейлі өзгерді. Көзін көтеріп қараса, алдында Facebook-тың негізін қалаушы Марк Цукербергті байқайды. Осыдан бір жыл бұрын Цукерберг пен Кевин кездесіп тамақтанған тұғын. Бұл аста Цукерберг Кевинге универдің соңғы курсын тастап, Facebook-қа арнып фотосервис шығаруын сұраған тұғын. Біліп тұрғандарыңыздай, Кевин одан бас тартты. Кевин оқуын соңына дейін аяқтап, сосын өзіне жеке кәсіп бастағысы келді. Журналистерге бір айтқанында былай деді: "Енді мен білемін, бұл ой бағыты дұрыс болғанын. Бір шетінен өзіме де қызық болды. Өз қолымнан бір нәрсе келер ме екен деген тұғын." Осы мезетте сіздерде мынандай сұрақ болуы мүмкін. Біздің палуан қалай Марк Цукербергпен таныс және Стэнфорд университетіне дейін не болды деген сұрақ болуы мүмкін. Сәл сабыр, қазір жауап берем. Болашақ миллиардер және Инстаграмның негізін қалаушы 1983 жылы 20 қазанда Массачусетс штатында Холлистонде жеткілікті ауқымды отбасында дүниеге келді. Анасы мықты, тәжірибелі маркетолог болса, ал әкесі GGX компаниясының кадр қызметкерінің президенті болды. Мектеп қабырғасына сыныптастарымен көп әзілдесетін. Бірде сабақта белгілі бір программалармен басқа бір компьютер программасын бұзып, басқармасын өзіне ала алатын еді. Бос уақытында Doom 2 ойынында уақыт өткізді. Жоғарғы сыныптарда Boston Bit дүкенінде жұмыс істеді. Жас бала жеке мектепте оқуымен, жалпы программа, компьютер бағыттарында басқа мектептерге қарағанда тереңірек оқытылды. Содан мектеп бітірумен 2002 жылы еш қиындықсыз Стэнфорд университетіне оқуға түседі. Университетте компьютер бағыты тереңірек оқытылды. Негізінде университет Кевинге жаңа білімді оқыту керек еді, бірақ біздің палуанның көңілі толмады. Себебі сол оқу орнында практикалық жұмысқа қарағанда теориялық бағыттың көп екенін байқайды. Содан бастапқы жылдықта Кевин университетте мектепте білген біліммен жұмыс істеді. Ол өзі компьютер программаларының кітаптарын оқып, қатарластарынан алда жүрді. Сосын оған қызық болмай, менеджментті зерттеу бағытына ауысты. Бұл бағытта ол өз бизнесін бастау жолында жаңа идеяларға кездесті. Одан бөлек, Кевин студенттік уақытында сурет әлеміне үлкен қызығушылығы туып, тіпті Италияға барып қысқа мерзімді курстарға да қатысты. Италияда Кевин өзіне Holga фотоаппаратын сатып алды. Фотоаппарат анау айтқандай тым қымбат емес. Гонконгта 1980 жылдан бастап шығарылады. Фотоаппарат анау айтқандай күшті болмаса да, эффекттері таң қалдырды. Байқасаңыздар, бұл эстетика, ламография, яғни осы толқын Инстаграмнан білінеді. Ең бірінші иконка белгісі жатақханада 45 минуттың ішінде жасалған полароид суреті Инстаграм белгісі болып 6 жыл бейнеленді. Күндер өте, Кевин өзін дамытып, өсе бастады. Үшінші курс студенті атанғанда Мейфилд Фейплға өз жасаған жұмыстарын жібереді. Бірнеше апта өткеннен кейін ол бұл жобадан қызықты келісімшартқа ие болып, және осы жерде Facebook-тың негізін қалаушы Марк Цукербергпен танысады. Мейфилд Фейплға Кевинді 4 ай ішінде Adeo атауымен подкаст шығарғанын қалады осы жоба басшылығы. Содан бұл Кевинге үлкен мотивация мен жауапты жұмысына айналды.
2 жыл өткеннен кейін Adobe базасында бәрімізге белгілі Twitter платформасы дүниеге келді. 2006 жылы Кевин университетті бітірумен жалпы компьютер программалар жолында тәжірибелі маман болды. Тіпті Google мен Microsoft'тан шақырту алған тұғын. Ойлана келе, Google'ға жұмысқа кіреді. Ол жерде Кевин 3 жылдай жұмыс істеді. Кевиннің ішінде бір нәрсе ойындағылай болмады. Бұлай қарасақ, отбасы аман, жұмысы тұрақты, ақшасы бар болғанмен, істеп жатқан жұмысы ұнамады. Өз бөлек бір дүние шығарғысы келді. Айлық ақысы Google'да айтарлықтай жоғары тұғын. Әрі қарай жұмыс істей бере алатын еді. Бірақ Кевинге ақша қызық болмады. Негізінде жалпы Кевин өзінің бір жаңа бір дүние, жаңа бір нәрсе шығарғысы келді. Және ондай бір дүние шығаруға ұмтылысы өте қатты болды. Google'dan жұмыстан шығып кеткеннен кейін бірер уақыт жұмыссыз қалды. Сосын үйінде отырып, Nextstop компаниясында жұмыс істеді. Сол уақытта ойын сервистері өте қатты атақты болатын. 2009 жылы Force Quest предложение шықты. Кевин осыған прототип ретінде Bervon платформасын шығарды. Бұл жерде адамдар бір-біріне суреттерін жіберіп, ұпай алмаса алатын тұғын. 2010 жылы 1990 айында Кевин өз жұмысын венчурлік капиталист Стив Андерсонға көрсетті. Стив Кевиннің жаңа жобасына 250 мың доллар берді. Уақыт өте Стив басшылықты өз қолына алғысы келіп, басқа ақша бөлетін проектілерім бар деп, былайша айтсақ, Стивке басында ұнап, сосын ойынан шықпай қалды. Амалдың жоқтығынан Кевинге Nextstop компаниясынан шығып кетуге тура келді. Кевиннің басынан жеке дара жаңа дүние шығару мұйынан шыға қоймады. Осындай жаңа дүниені жалғыз өзі істей алмайтынын білді. Содан тағы да Стэнфорд университетінің түлегі Майк Крикер, ол психологияда, лингвистикте, философияда, кодированиядан жақсы маман тұғын. Дәл осы ерекше тәжірибелер Майктың жолын ашты. Сәтсіз Бёрбон предложениясы Кевиннің есінде мәңгі бақи қалды. Енді бір дүниені қолданушы ұнатпаса, оны дамытудың қажеті жоқ. Одан да оны тастап, басқа орнына жаңа іс бастау жөн екенін білді. Сол уақыттан бір ойға тәуелді, екі программист Бёрбон предложениясының жаңа өніміне жұмыс жасады. Осылайша, екі ай ішінде жаңа өнімді шығарды, ал Бёрбон платформасынан әрине ерекшеленді. Яғни орта бөлікте сурет, оған лайк басып, өз ойын қалдыра алатын тұғын. Негізінде бұл өнімді шығару ойлары барынша қолданушыларға ыңғайлы ету еді. 1-2 секундтың ішінде достарымен суреттерді бөлісе алатындай және ең бастысы ерекше атауы болды. Атауға ұзақ ойланбады. Бұл предложениенің атау есіміне Instagram сөзі алынды. Яғни Instant Telegram сөзінен лезде ісіңді тындыру, тез істеу мағынасында жасалды. Түсірген суретті 3 әдіспен жүктеуге болатын. 2010 жылы 6 қазанда түнгі уақытта Instagram App Store-дың төрінен көрінді. Кевин бұл жаңалығы туралы Twitter-де ағынан жарылды. Бұл жаңа сервис барлығына ұнады. 2010 жылы 7 маусымда iPhone-ның жаңа өнімі шығуымен бұл екі жігіттің жолдары болды десек те болады. iPhone 4-тің камерасы сол уақыт үшін өте жоғарғы сапа болатын. Енді алма телефонының иеленушілері түсірген суреттерін жүктеп, ерекше суреттер түсіре алатын еді. Содан енді шыққан Instagram-ды барлығы жүктей бастады. Былайша айтатын болсақ, iPhone 4 Instagram приложениесі үшін өте қолайлы смартфон болды. App Store-ға жүктеген күннің ертесіне, яғни 7 қазанда екі программист үшін ең ұзақ күн болды. Бір күннің ішінде Instagram-ды 25 мың адам жүктеді. Сервис бірден бұндай ауқымды адамдарды көтере алмады. Кевин мен Майк бір күннің ішінде бұндай көп адамдар қызығушылық танытатын білмеді. Содан Instagram-ды дамытуға тура келді. Яғни обновлениясы көбейді. Аттары жер жара бастағанында журналистерге айтқан сұхбаттарында былай деді. Біз Кевин екеуміз таң қалдық. Бірінші күннен бастап сұраныс өте көп болды. Өз өзімізге сенбей, жынды адамдар секілді есімізді жинай алмай қалдық. Қуанғанымыздан. Сәттіліктің иісімен жолымыздың ашылуы бізге демалуға мүмкіндік бермеді деген тұғын. Елестетіп көріңіздерші, бір күннің ішінде iPhone өнімдері үшін Instagram App Store-да тегін предложениялардың тізімінде бірінші орын алды. Келесі күні бұндай жаңалықты New York Times газетінен байқалды. Бір аптаның ішінде Instagram-да 100 мыңнан астам жүктеушілері болды. Тағы бір апта өткеннен кейін 1 миллион адам жүктеді.
өнімді жүктеушілер көп болғанымен, программистердің проблемасы сервис болды, яғни дамуы. Сол уақытта, Инстаграмда бір уақытта 100 мың адам өткізіп қолданса, приложение қуып, қатып қала бастайтын еді. Бұндай техникалық ақау болмас үшін күндер өткен сайын екеуі бұл приложениеге обновление жасап отырды. Бұндай режимде олар бір жылдай жұмыс істеді. Бұл уақытта біршама миллиондаған жүктеушілер болды. Жалпы жігіттерге тез дамып, уақытты тез ету керек болды. Кімде ақша бар, соларға жүгінуге тура келді. Содан Майк пен Кевин Amazon офисінде тап болды. Кішкентай Instagram приложениесін үлкен ауқымды серверге ауыстырды. Серверден бөлек программистер жатпай тұрмай дамуда жұмыс істеді. Содан хэштег дүниеге келді. Бұның қызметі бір суретті әлде сол сөзге жақын жаңалық іздесеңіз, сөздің алдына хэштегті қойып қолдансаңыз, бірден тауып бере алатын тұғын. Және тағы бір фишкасы, ретро суреттер қарапайым суреттерді фотокарточкаға айналдырды. Әлі күнге дейін өнімді қолданушылар осы эффектілермен қолданады. Сәттілік ауыз толтырып айтарлықтай соншама 2011 жылы шілдеде Инстаграмда 100 миллионнан астам сурет жүктелді. 2012 жылы 30 миллион қолданушысы болды. Сол жылдың 3 сәуірінде Android қолданушыларына да жол ашылды, яғни Samsung және тағы да басқа телефондарға. Бір апта өткеннен кейін 9 сәуірде 2012 жылы Марк Цукерберг Инстаграмда 1 миллиард долларға сатып алды. Оның 700 миллион доллары Facebook-тың акциялары болатын. Цукербергтің бұл сатып алуы жай емес. Ол ойлады, егер қазірден бастап Инстаграмды қолыма алмасам, халық Фейсбукты тастап, Инстаграма көшіп кетер ме, деді. Инстаграмды сатып алуымен бас кезінде оған ешқандай пайда алып келмеді, яғни монетизация қосылмады. Кевин сервисті сатуымен сол жерде жұмыс істей берді. 12 адамнан тұратын команда Инстаграмда Бумеранг, Сторис, Директ пайда болып, сәтті дамып, көркейді. Марк Цукерберг Инстаграммен өте қатты көңіл бөліп жұмыс жасады. Инстаграм ақша табу тиіс тұғын. Бұған кем дегенде 3 жылдай уақыт өтті. 2015 жылы Инстаграмда видео және сурет бағытына реклама батырмасы пайда болды. Тіпті реклама берушінің ссылка бөлімшесі де пайда болды. 2016 жылы реклама бағыты компанияға 573 миллион доллар қаржы әкелді. 2017 жылы 26 маусым күні Bloomberg агентінің айтуынша, егер компанияны Майк пен Кевин әрі қарай өз қолдарында ұстап дамыта бергенде, сатылым құны 100 есе көп болатын еді деген тұғын. Осы мәліметтен кейін 3 апта өткен соң 25 қыркүйекте Кевин мен Майк дереу түрде жұмыстан шығып кетті. Bloomberg-тің айтуы бойынша осы жаңалықтан кейін бұл екі негізін қалаушының жұмыстан кетуі Марк Цукербергпен сыйыса алмауы деді. Сол жылдың қараша айында журналистерге Сан-Францискода Кевин Систерін жұмыстан кетуімізге белгілі бір себептер болды деген тұғын. Өкінішке орай неге екенін айтпады. Инстаграмның пайда болуынан біздің жеке өміріміз басқа адамдарға да көріне бастады. Тіпті таңғы ас, тауға жақын адамдарымызбен шығуымыздың барлығы бұған дейін ешкім білмейтін. Содан бұл үлкен инфобазарға айналды. Әр қайсымыз бөлек бір әлем болдық. Инстаграм жай достарымызбен сурет алмасуға шыққан сервис мега жұлдызға айналуға жол ашылды. Ең алғашқы тіркелген бүкіл әлем танитын жұлдыздардың бірі рэпер Snoop Dogg және Джастин Бибер. Джастин өзін тіркеуімен Инстаграм басшылығына жұмыстарын қиындатты. Себебі Джастиннің жанкүйерлері бір күннің ішінде миллиондап қаптап түсті. 2016 жылы Кевин Систерін Ватиканға барып, Рим папасына жеке парақшасын ашып берді. Қазіргі таңда Инстаграм қолдаушылар күндер өткен сайын өсуде. Әрине бұл қазандықта ең күшті, мақты көп оқырманды палуандар бар. Олар Криштиану Роналду 568 миллион оқырманы бар, ал Лионель Месси де 447 миллион оқырманы тақымына байлап отса, және Кайли Дженнер де 384 миллион оқырманды парақшаға ие. Басқа да жұлдыздар жаңа сурет видеоларымен өз оқырмандарын қуантуды. Ең алғаш болып 2011 жылы селфи суретін Сан-Францискодан Дженнифер Ли өз суретін жүктеді. Бұдан кейін әрмен қарай тоқтату мүмкін емес болды. Содан 1-2 жыл өткеннен кейін Оксфорд сөздігінде селфи сөзі жыл сөздігі деп аталды.
көбісі күніне бірнеше сурет жүктеп, оқырмандардың реакцияларын аңдуда. Былайша айтсақ, Instagram біздің өмірімізді 360 градусқа өзгертті десек те болады. Бір-бірімізбен араласуымыз, әлемге қалай қараймыз, информацияны қабылдауымыз, күнделікті өмір сүруіміз Instagram дүниеге келуімен түбегейлі өмірімізді өзгертті десек те қателеспеспін. Енді бұл әлеуметтік желі біздің қай елге саяхаттауымызды, маркетинг стратегиямызды, тіпті қанша уақыт ұйықтағанымызға дейін анықтайды. Осылайша түсірген суреттерді өңдеуге арналған бұл Instagram өте үлкен мобильді қолданысқа айналды. Миллиондаған адамдар бір-бірімен араласуы және жеке бизнестерін емін-еркін жүргізуі үлкен пайда әкелуде. Қазіргі таңда Кевин 37 жаста және ол миллиардерлердің тізімінде. Жалпы достар, менің видеом сіздерге ұнады деген ойдамын. Сіз Instagram-мен көп қолданасыз ба? Әдеттегідей, үлкен белестер кішкентай қадамдардан басталады. Олай болса, келесі кездескенше, бәрі енді басталады.